Шахар башысы Жақсылық Омар кезекті рейтке шықты. Рейт барысында Шығыс кентіндегі бірнеше спорт нысандарына барып, Қабанбай Батыр ескерткіші алдындағы гүлзарлардың қалай абаттандырылып жатқанын тексерді. Сондай-ақ Тоғас көшесіндегі жөндеу жұмыстарының барысымен танысып қайтты. Бүгінде Шығыс кентіндегі балалар барлық жабдықтары бар алаңда алаңсыз футбол ойнауда. Қала әкімі Жақсылық Омардың айтуынша, шаһардың орталық бөлігін ғана емес, шеткер аймақтарды да абаттандыруға ерекше ден қойылған. Мәселен, биыл 23-ші және 28-ші ықшам аудандарда балалар алаңдарын орнату жоспарланған. Енді осыны күтіп ұстасаңыздар, келесі жылы тағы салып береміз. Жарайды ма? Жақсы. Енді жан-жағына ағаш отырғызу, ана мынау дегенді ауылдың тұрғындарымен қарастыру керек. Сосын Қабанбай Батыр ескерткішінің айналасын көгалдандыру жұмыстары да жалғасын табады. Бұл жерге ағаш отырғызу шамамен бір ай бұрын басталған еді. Қазір ескерткіштің артқы жағында қарағайлардың біразы бой көтеріп, маңайында жас шыршалар пайда болған. Бұл шетіндегі шығыс ауылы бұнда бірнеше жүздеген тұрғындар бар. Кезінде осы жерге көптеген үйлер салынған, бірақ бір кемшілігі абаттандыру жұмыстары артқа қалып қойған. Балалардың ойнайтын алаңшасы жоқ, доп ойнайтын жер жоқ. Тұрғындардың бос уақытын өткізетін жер жоқ. Сол олқылықты кемшілікті толтыру үшін біз қазір осындай жұмыстар атқардық. Соның бірінші жұмысы қазір нәтижесі осы шығыс ауылында балаларға спортпен айналысатын алаңша, одан кейін кішкентай балалардың ойнайтын жерін салып бердік. Енді осы жұмыстарды ары қарай жалғастыруымыз керек. Ал Тоғас көшесіндегі жолды жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Мердігердің айтуынша, жол толығымен 42 айының соңына дейін дайын болады. Аяулым Смағұлова, Карина Мұрадова, Бірлес Қайрат, Алтай ақпарат.